Сәлем достар, бізде бір арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, бүгінгі менің видеом сіздермен бірге сұрақ-жауап рубрикасы болады. Бұл сіздердің ең сүйікті рубрикаларыңыздың бірі. Сондықтан да мен бүгін қайтадан осы видеоны түсірейін деп шештім. Негізі оны түсірмегеніме маған өте көп уақыт болды. Сондықтан да сіздердің ойларыңызды көтерейін деп осы видеоны түсіріп жатырмын. Мен компьютерге жазып алдым. Өте көп сұрақтар. Мен сторисқа жазғанмын. Және сұрақтар шынымен де өте көп. Және сұрақтардың барлығын мен теріп жаздым. Олардың барлығы өте қызықты сіздерге. Сондықтан да сіздерге қызықты болады деген ойламын. Міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Ал болса мен видеомды бастаймын. Алда жетіп екі біз бастаймыз, кеттік. Ал достар, бірінші сұрақ. Бұл сұрақ өте көп қойылды. Өте көп, прям 10 адам да жазды бұл сұрақты. Папаңды қашан көрсетесің? Папамды достар, мен 1 миллион подписчик болған кезде бірақ көрсем, мен бұл сұраққа өте көп жауап бердім, бірақ білмеймін барлығына осы сұрақ именно қызық, сол үшін қайтадан жауап беремін. Мен әкемді 1 миллион подписчик болған кезде көрсемін, 100 мың подписчик болған кезде мен анамды көрсеткенмін, уже білесіздер мамамды, ал енді қазір папамды 1 миллион подписчик болған кезде бірақ көрсем. Екінші сұрақ, бүгінгі ең күшті жаңалық қандай болды? Бүгінгі ең күшті жаңалық ол мамамның права алғаны болды. Қазір мен түнде түсіріп жатырмын, және де бүгінгі 18-ші наурыздың нәтижесі. Ол ең күшті жаңалығымыз ол осы мамамның права алғаны. Себебі мамама бұл өте оңай болған жоқ, өте қиын болды. Мамам өте көп армандады, өте көп құлады, бірақ бәрібір де соңында мамам қол жеткізді. Енді келесі үшіншісі, YouTube-тан неше табасың? YouTube-тан біз 5 канал. 5 канал дегенде 5-іншісі мамам ғой. Мамам соңынан қосылды бізде. Мамам монетизацияға жетті, бірақ әлі 100 долларын алған жоқ. То есть біз бәріміз официально заңды түрде зарабатывать етеміз, ақша табамыз. Бірақ мамамдікі әлі 100 долларын бірінші алған жоқ. Сол үшін 4 канал дей берейік. 4 канал, мен, Аружан, Мұхамеджан, Фатима, төртеуміз бірге 1 миллион теңге табамыз айына. Кейде аз, кейде 1 миллионнан көп болып кетуі де мүмкін, ол өте күшті. Келесі, волейболға барып жүрсің бе, достар? Бұл сұрақ тоже өте көп болды. Мен алдында бір влог салғам волейбол туралы. Вот сол туралы кішкене айтып кетейін. Волейболға иә, мен қазір барып жүрмін. Мен уже екінші апта болып барып жүргеніме. Мен қатты бақыттымын, себебі мен волейболға баруды 2 жыл армандадым. Бірақ біз вообще таппадық, почему-то центр таппадық, біресе тренер таппадық, біресе ана таппадық, біресе уақыт таппадық. Сол үшін енді барып жүрмін. Ол менде уже екінші апта бітіп жатыр. Пандемиктен бастап мен үшінші апта болады. Келесі, ең жақын подружкам. Ең жақын подружкам ол Азима. Иә, Азима ол Ақтөбеде, біз уже Азима екеуміз 2 жыл. Вот екінші жылға бара жатып, 2 жыл болды көріспегенімізге. 2 жыл вообще көріскен жоқпыз на расстоянии. Бірақ Азима әлі менің ең жақын подружкам болып саналады. Келесі, ветрянка болып ауырып көрдің ба? Иә. Ветрянка болып мен бір 6 жасымда, короче, кішкентай болған кезде под кайфом, короче, ауырып хорошо что үлгердім, себебі үлкейген кезде ветрянкамен ауыру өте жаман. Даже врагу не пожелаешь, ужас қалып просто келген кезде. Вот кішкентай кезде ауыр болғандарға повезло. Макси чайсыз кім болады ма? Жоқ, болмайды. Бұл негізі реклама емес. Пожалуйста, Макси чай, заплатите мне за вашу рекламу. За мою рекламу. Мен всегда сторисқа да, ютубта да менде Макси чай всегда, вот прям реально бүкіл жерде менде Макси чай. Мен просто Макси чайсыз өмір салмам, мына жерде де көрінемін ғой, бар әлі. Бізде прям күніне біз 3 литрдей Макси чай ішеміз. Макси чайсыз менің күнім болмайды. Келесі, мектепте сенің блогер екеніңді біледі ма? Мен сенімдімін. Мен мына видеоны тоже менің сыныптастарым, мектептегі примерно 30% адамдар көріп жатыр. Точно айтамын ғой. 100% точно. Негізі біледі. Мен басында ойлағам, ну, скрою деп ойлағам. Буду скрытной деп. Бірақ бәрі біліп қойды. Енді қазір бәрі біледі. Вот Аржанның сыныптастары біледі. Бірінші класстың оқушылары біледі, өте кішкентай балалар біледі. Және мен қоңырауда, асханада жүрген кезде маған «Айша, привет!» деп құшақтайды. Ол өте күшті, рахмет сіздерге. Келесі,
мамамның фамилиясы ол Сейтказиева. Анара Сейтказиева. Тұрсынжанқызы. Келесі, сенің және анаңның руы қандай? Менің руым қаңлы, ал анамның руы албан. Мен қаңның ішінде ақпырақпын. Келесі, биге қатысып жүргеніңе неше жыл болды? Мен биге осы жылы 2-ші жыл болады. Жоқ, осы жылы 1 жыл болады. Мен алдыңғы жазда бастағанмын. Короче, 1 жыл болады скоро. Нормально. Алдында жазда бастаған барып, енді келесі жазда 1 жыл болады ма? 1 жыл болады, короче, скоро. Ойнамаңыздар. Келесі, нешінші сыныптасың және нешедесің? Мен 8-ші Д сыныбындамын. Көбісіңіз сұрағансыздар, қандай әріпте деп. 8-ші Д. Домбыра дегендегі Д сыныбындамын және де менің жасым 14-те. 2-ші желтоқсан 14-ке толдым. Так, келесі, YouTube-та ровно неше подписчикім бар? Қазіргі уақытта ровно менде 178 мың подписчик бар. Скоро 179 мың болады, вроде бы. Ровно 178 мың. Және де келесі. Бізде тісім қалай жақсы болып келе жатыр ма? Достар, мен бір аптада, дейікші, бір аптада мен тісім ауырды. Мен стористан өте көп айттым сіздерге. Және де сторис менде көп болған жоқ осы апта. Себебі мен, короче, тісім ауырды. Алдыңғы тістерім ауырған, короче, білмеймін неге. Менде просто, блин, гены ужасные были. Маған гены берілген кезде, короче, папам генасында тістері папамдандай неді, неровны, короче, қисық болғанда. Вот сол гены, именно сол гены маған берілген ғой. Именно маған, неге Аружанға емес, неге Фатифаға емес, неге Мұхамшыға емес, именно маған берілген. И поэтому менде тісім алдыға шығып кеткен. Маған брекет тағу керек еще, и тісім ауырған. Короче, біз 5 күнде, 3 күнде вот стоматологтардан шыққан жоқ, біз больницаларда болдық. Вот в итоге менде қазір барлығы жақсы болды. Маған нервті удалять етті. Мен қазір витаминдер ішіп жүрмін, дәрілер ішіп жүрмін, всякие обезболивающийлар, всякие сондайлар ішіп жүрмін. Қазір сіздерге көп-көп рахмет, осы мен қолдап, менің тісім туралы сұрап жатқандарыңызға. Менде қазір барлығы жақсы болды, рахмет. Келесі, мамам машина айдай алады ма? Я бүгіне бастап официально мамам машина айдай алады, права алды. Келесі, қай жақта тұрасың? Мен Алматыда тұрам, но мен Астанада туылдым. 5 жыл Ақтөбеде тұрдым, қазір Алматыда тұрам. Біз вот осы көшеміз, білмеймін, өте ұзақ көштік, ойбай, өте көп көштік. Мен вот 14 жыл тұрам, и мен, прикиньте, 6, жоқ, 4 мектеп өзгерттім, 6 класс өзгерттім. Еще 3 қала өзгерттім. Йоу, ужас полный. Қазір біз бірақ Алматыда тұрамыз. Қандай фильмдер ұнайды? Мен фильмдер негіз көрмеймін, но көрсем де кинолар көрем. Киноға барамыз ғой, кинотеатрда көретіндерді. А вообще маған сериалдар ұнайды, Netflix-тің. Например, там Эн с двумя Эн. Мен 4-5 сезон ма, короче, келесі сезонын қатты күтіп жүрім. Но что-то хабар жоқ, что-то шығады ма, шықпайды ма, что-то айтқан жоқ. Еще этот Академия Амбрелла, өте күшті тоже. Конец чертового мира дейма, короче, какой-то еще тағы да бір кино бар. Соларды мен вот көрем. Netflix өте күшті. Netflix қатты ұнайды. Мен вот аниме всякие соларды көрмеймін, тек Netflix көрмейді. Қандай мамандық таңдағың келеді? Мен білмеймін қандай мамандық таңдаймын. Мен қазір білмеймін, вот именно негізі қазір ойлану керек қой. Бірақ что-то мен білмеймін. Мен негізі мұғалімге тапсырғым келеді, бірақ айта алмаймын қандай. Ол пока что секрет. Бірақ мектепте емес. Короче, сіздерге пока что нельзя, знаете, но вот мамандығым күшті, вот я вам отвечаю. YouTube-та
YouTube-та бастаған кезде қорықтым ба, мазақтайды деп. Нет, қорқан жоқпын. Нет, қорқан жоқпын. Мен білмеген болайыншы, ол басқалар біле алады ма деп. Мен, короче, аштым, просто так, просто өзім үшін ашқанмын. Но потом что-то 178 мың адам болып кетті почему-то. Вот басында біз Ақтөбеде болған кезде аштық қой, сол кезде мен вообще білген жоқпын. Может, мен одноклассниктер, может, двордағы балалар біледі ма деп, вообще есімде болған жоқ вообще. Ол кезде ұят деген білмейсің ғой ол кезде. Аштым да, потом бірінші түсірдім. А потом двордағы барлығы білді, двордың бүкілі білді ғой. Менде 10 мың ба сондай подписчик болған кезде бүкіл двор білді ғой, мен бізде бар. Меніңше айшаның тәттілері болдым ол кезде. Ужас. Короче, негізі қорыққан жоқпын, бірақ содан кейін всякий подколдар болды. YouTube түсіресің анау-мынау деп всякий, короче, хейт болды деп айтуға болады. Но мен ол кезде қатты уайымдаған жоқпын ол туралы. Сол үшін все равно болды маған. Келесі жазғы каникулда қандай план? Ойбай, жазғы каникул емес, осы каникул вообще ойламайыншы. Осы каникулдан біз тек қана видео түсіреміз. Бізде ешқандай план жоқ сіздерге видео түсіру, біздің бүкіл каникулымыздың планы сіздерге видео түсіру. Так, жазғы каникулды білмеймін. Может быть, біз басқа қалаларға да, ой, басқа, иә, басқа қалаларға да баруымыз мүмкін. Но вот осы жазда мен Ыстықкөлге ме, Алакөлге ме, вот қатты барым келеді. Прям болады ғой источникке, сондай қатты барым келеді. Наверное, барамыз сондай Алакөл деген сияқты жерлерге. Келесі, бағаларың қалай, қаншаға шықтың? Бағаларым мынандай, бірақ менде бір ақтал 4 болып қалды. Мен биологиядан ғана 4 болып қалды, қалған бәрі 5. Басында тарихтан 4 болып қалған, там 84% мен апай просто ұмытып кеткен ғой бір бағаны қоюға. Мен сабақ айтқан кезде сол үшін маған бірақ көтерілді бүкіл бес. Енді бар, енді көтерілмелеп қойғандары. Ну вот главный бес ше, главный бес. Бірақ та ол биология ТЖБ-дан бүкіл нормально болып келеді да. Сосын ТЖБ болған кезде 30-дан 20-лық боласың ғой, сосын и сразу 75%-пен төртке шықтым. Келесі сұрақ, нравится песни 91. Мен вообще музыка тыңдамаймын. Ну вот осы последний, соңғы кездері мен этот The Weeknd бар ғой, The Weeknd, вот солардың музыкасын тыңдап жүрмін. You know me, тадан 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 тадан, you know me, вот сол you know me дегенді ғана тыңдадым. Ну вообще мен музыка қатты көп тыңдамаймын. Просто мен андай запись экран жасауымда кез келген қазір трендтегі музыкаларда, например, бар ғой Shape of You, менің ең сүйікті музыкам Shape of You. Соларды всякий не запись экран жасаймын да, потом без интернета тыңдай беремін. Просто андай жолда кетіп бара жатқан кезде өте күшті болады. А так мен 91, BTS вообще тыңдамаймын. Так, келесі, қай мектепте оқисың? Мен 12-ші мамандандырылған гимназияда оқимын. С гордостью. Келесі, Ару, Мұхамеджан, Фатима нешеде? Аружан 11. Аружан 10-да, 12 сәуірде 11-ге толады. Мұхамеджан 9-да уже. Фатима 5-те, жақында ғана толды, 14-ті. Так, келесі, Ақтөбеге келу план бар ма? Достар, мен Ақтөбеге өзім қазір хоть чемоданды жинап, мен Ақтөбеге қазір кетіп қалуыма дайын тұрамын. Ну вот, менің мамам мен папам что-то барғысы келмейді. Просто деген, ну бізде просто Ақтөбеде вообще таныстар жоқ. Например, біз қазір барсақ бәріміз, онда біз қай жерде қонамыз, например. Вот сол вопрос. Ну короче, мен негізі өзім қатты барғым келеді Ақтөбеге, бірақ мамам мен папам барғысы келмейді. Менде Ақтөбеде 5 жылда, менде дворда. Представьте, сколько людей ол жерде, менде достарым мынандай болыватқан. Ең күшті өмірді сұратқан кезде көшеміз. Окей. Келесі, неше күн демалыс берді? Бізге вроде бы 9 күн, 18-нен 26-сына дейін. 26-сы, 26-сы ол нешесі? Білмеймін, короче, 26-сына дейін бізде каникул. Примерно бір аптадай шығар. Точно айтқан жоқ, бірақ вот бір аптадай вроде бы. Келесі, 9-дан кейін
Қыздан кейін кету ойыңда бар ма? Негізі ойымда бар, достар. Мен бірақ айтуға бола ма екен ол нәрсені? Наверное, болмайды еще. Сіздерге, наверное, уақыт келген кезде айтатын шығармын. Әлі айтпаймын, бірақ вот ойымда бар. Дальше не могу сказать, кешіріңіздер. Келесі, хиджаб өскенде киесің ба? Я, достар, мен хиджаб кием. Мамам, өздеріңіз білетін шығарсыздар, мамам хиджаб киет. Вот мен тоже өскен кезде кием. Білмеймін енді, бір 17, 16, вот 16, короче, 17, 16, 17-ге келген кезде, вот примерно киіп бастаймын ғой. Қанша жастан бастап каратэге қатысын? Моя любимая тема, ё-моё. Мен каратэге 7 жастан бастап қатыстым. Біз Ақтөбеде, вот Ақтөбеге, біз Астанада болдық, мен Астанада 7 жыл тұрдым. И потом біз 7 жылдан кейін Алматыға көштік. И вот Алматыда мен сразу келген кезде біздің үйдің қасында не болды да, каратэ деген. Ну, короче, каратэ болды да. Мамам, короче, болып кетті ғой. Мамам бір спорт таңдағысы келді да, біз бәріміз үшеумізге. Біз ол кезде үшеумізге болдық қой. Үшеумізге бір спорт таңдағысы келді да. И вот қасымыздан каратэ ашылды. Мен еще сыныптасым болған, короче. Короче, блин, сыныптасым болған. И сол каратэге қатысады екен да. Ол біздің еще көршіміз болған. И потом біз онымен бірге қатыстық каратэге, потому что прям тип тұрды да, қарама-қарсы болып тұрды да. И мен сол жерде 7 жыл оқығам ғой, прикиньте. 7 жыл емес енді, 6 жылдай. Бірақ вот 7 жастан бері мен каратэге қатыстым. Менде де жаңа жерде грамота бар. Мен сіздерге ол миллиард деп көрсеткенмін, менде мына грамота. Мен ең бірінші жарыстан екінші орын алғанмын сол кезде. Так, келесі, дорама көресің ба? Жоқ, достар, мен дорама көрмеймін. Дорама, аниме вообще көрмеймін. Сіңілі қалайсың ба? О май гад. Сіңілі қалайсың ба? Жоқ. Негізі, мен вот Фатимаға мамам екі қабат болған кезде, мен жылағам кәдімгідей. Вот біз үшеуміз болдық, мама, біз еще вот Алматы бір жерге көшіп бара жаттық. А, вот демалысқа бара жатқанбыз ғой. Жазғы каникулда пойыз алып келе жатсақ мамам еді. Мен екі қабатпын дейді ғой. Ева! Я тогда ужас, мен пойызда жатып жыладым ғой ана жерге кәдімгідей. Ужас. Ну вот Фатима 5 жаста уже жүр ғой әне. Негізі мен сіңілі қаламаймын, мен іні қалаймын. Если мамам екі қабат болса, онда мен уже іні предпочитаю деп па. Просто вот бізде үш қыз и бірақ та ұл. Если вот екі ұл болса, нормально болатын еді. Негізі мен қалаймын тағы да бауыр, бірақ сіңілі қаламаймын. Кешіріңіздер, тек мен іні қалаймын. Пожалуйста. Келесі, мектептегі іс-шараларға қатысасың ба? Мектепте мен жоқ. Мектепте жоқ деген кезде мен этот парламентқа мен қосып болған. Ал біз ешнәрсе істемеген сол жерде. Можно сказать, мен қатыспаймын деп айта салайық. Бәрібір ешнәрсеге қатысып жатқан жоқпын. Машина айдағым келеді ма? Я, кстати, достарым, мен мамам айтты, мен қазір 14-темін, 16 жасымнан бастап. Вроде бы права 18 жастан бастап беріледі, вроде бы, білмеймін, если өзгертпесе. Вот, короче, 16 жастан бастап, мен мамам үйретемін деп жатыр, ё-моё. Айтады, типа, вот машина айдауды үйретем, ананы үйретем. Сол 18-ге толған кезде, чтоб сразу праваны өзің алып кету үшін да. И вот 18-ге толған кезде мен уже машина болады, прикиньте. Келесі, волейболда тренер қатал емес па, достар таптың ба? Волейболда тренер жоқ, қатал емес, өте күшті тренер бізде. Және достар таптым ба? Ну, я таптым деп айтуға болады. Бір 10 шақты қызбен таныс шығам уже. Келесі, қандай үйірмелерге қатысасың және бұрында қандайға қатыстың? Қазір мен қатысамын биге және де волейболға, бірақ бұрында достар мен вундеркинд какой-то бір уақ. Вундеркинд боламын, реально себебі мен бір күні мен 3-4 үйірмеге барып тұрдым бұрында. Мен ағылшыннан қосымшаға қатысқанмын, математикадан қосымшаға қатысқанмын, физика, короче, көптеген сабақтардан дополнительно қатысқанмын, жүзуге қатысқанмын, каратэге қатысқанмын, гимнастикаға 1-2 рет қатысқанмын, биге, бұрында да биге қатысқанмын, тігуге қатысқанмын, актерский мастерствоға қатысқанмын,
тағы да короче өте көп нәрселерге қатысқанмын. Вот бұнда прям вундеркинд болғаным настоящий. Келесі, айфон неше алатын болдың? Мен негізі білмеймін, пока что менде ойда жоқ айфон алу. Бірақ вот мен телефоным что-то қуа бастады, реально айтамын бар ғой. Алында Дубайда, Дубайға барған кезде мен екі видеомды удалить етіп салды ғой. Екі видео. Біз ең күшті жерлерге барған кезде именно сол екі видеоны өшіріп тастаған ғой. Мен оны түсірдім еще ана жерде. Сол үшін маған новый телефон алу керек. Бірақ мен білмеймін, вот 14 алғым келмейді, 14-ші айфон алғым келмейді. Себебі вот мынандай менікі сияқты обычный 14, ол тура менікі сияқты, ешқандай өзгеріс жоқ. А вот 14 Pro уже слишком үлкен. Наверное, мен қазір 13 Pro алғым келеді. Вот, скоро алам. Келесі, кім көп мотивация берді YouTube-ты бастаған кезде? YouTube-ты бастаған кезде негізі мамам мен папам, ата-анам. Себебі біз негізі YouTube-ты бастау папам идеясы болған. Содан кейін папам бізді бүкіл видеоларда қолдады. Сол үшін, скорее всего, папамның да мотивациясы бар, бірақ мамамдікі вот көбірек. Себебі мамам каждый раз, каждый видеода береді, түнде де, күнде де. Сол үшін мамама рахмет. Келесі, қандай... сыныпта неше бала? Сыныпта 28 бала бізде. 11 қыз, вроде, я 11 қыз, и 17 ұл. Қандай приложениемен мадаждайсың? Иншот. Иншотпен мадаждаймын. Мен бұрыннан бері иншотпен мадаждап келе жатырмын. Қазір де иншотпен мадаждаймын. Иншот... ойбай. Иншот вот менің ойымша самый легкий программа, ең оңай программа. Просто мен басқа программалармен мадаждап көрмедім. Сол үшін менің ойымша вот иншот ең мынандай программа мен үшін. Келесі, сыныпта мазақтайды ма YouTube туралы? Ужас. Мен қазір білемін, менің сыныптастарым или таныстарым точно осы жерге дейін көріп отыр. Негізі басында мені вот мазақтаған, өте көп мазақтаған. Вот мен басында келген кезде ойлағам, все новая жизнь, жизнь, где я не буду рассказывать, что я блогер, деп ойлағам. Вот мектепке қалай келдім, мен вообще ешкімге айтқан жоқпын. Қыздарға да ешкімге айтқан жоқпын, дұрысы мен вот менің каналым бар, анау мынау деп. Потом мен вот вроде бы үшінші күнде ма төртінші күнде ма келемін, а потом бәрі біледі оған әшейін менің ютуб туралы. Короче, бір бала бір қойған, потом бүкіліне айтқанда, потом бүкілі в шоке, оны бүкілі бір партаға жиналғанда, прикиньте, баш ужас. Мен ол кезде жылағым келген, шынымды айтайын, қатты маған обидно болған. Но қазір нормально барлығы. Қазір я могу выдержать все вот слова, бүкіл сөздерді көтере аламын. Көтере аламын деген кезде маған уже обидно емес па бұрындағыдай. Себебі бұрында маған вот қатты ютуб туралы бір нәрсе, мен туралы сол ютуб туралы бір нәрсе айтса, мен қатты вот жылағым келетін, сондай болатын да. Но қазір нормально, сіздер барсыздар, сіздердің поддержкаларыңыз бар. Келесі, неше жастан бастап ютуб түсірдің? Мен 11 жасымнан бастап ютуб түсірдім. И вот қазір мен 14-тем. 3 жыл болды уже ютуб түсіріп жүргеніме. Вот. Келесі жанде соңғы сұрақ. Брекет кигім келеді ма? Негізі жоқ. Негізі брекетсіз де өмірім күшті болады деп ойлаймын. Вот біз стоматологқа бардық. И вот сол стоматологты айттым. Тісің слишком вот бұзылып кеткен. Сол бұрында келмегенсің деп, бұрында келмегенсің деп айтқан. Бірақ біз үйдің қасындағы мына жердегі неге барғанбыз стоматологқа, брекет салдыруға прям келгенбіз. Сосын айтты, сен тісің әлі жетілмеген, 14 жасқа тол, сосын кел деген. Короче, сосын біз ладно деп 14-ке толдық, и вот келдік брекет салдыруға. Айтады, неге ерте келмегенсіңдер дейді. Біз сол үшін пока что айтады, вот қатты шығып кеткен алдыға, қатты бұзылып кеткен. Сол үшін екі жыл, екі минимум екі жыл киесің дейді брекетті. Мен білмеймін, но шыдамайтын сияқтымын ғой, но все равно придется, всегда придется. Сол үшін по-любому маған кию керек болады. Кигім келмейді негізі. Все,
Все, достар, осымен менің сұрақ-жауап рубрикам бітті. Сіздерге рахмет осы жерге дейін көргендеріңізге. Сіздердің сұрақтарыңыз үшін өте көп көп рахмет. Себебі бұл жердің сұрақтары өте қызықты болды. Осы барлық сұрақтарыңыз үшін алғысым шексіз. Сіздер комментарияға жазыңыздар, сіздердің сұрақтарыңыз болды ма, болмады ма. Және де міндетті түрде, достар, комментарияға өздеріңіздің креативный идеяларыңызды жазып кетіңіздер. Себебі, достар, вот бізде Фатима Настя Кош көреді, Настя Кош пе еді? Ойбай, Настя Кош деп тұрмын. Настя көреді тут. Біресе Мисс Кейси, біресе Макс пе еді? Мистер Макс. Вот олардың барлығы Настя, Кейси, Макс деп жүреді да, вот Фатима бізде. Оларда вот идея жетіп жатыр, вот. Менде таусылып жатыр, достар. Сол үшін, пожалуйста, комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздерші. Маған қандай креативный идеяларыңыз бар видеоларыңыз үшін. Және де кімнің идеясы маған қатты ұнайды, мен сол адамға сол видеоны түсіремін. Және де видеода сол адамның атын айтатын боламын. Привет передавать етін боламын. Ол болса, рахмет сіздерге осы жерге дейін көргендеріңізге. Мен видеомды аяқтаймын.